алдағы күніне айқын жоспар жасап, жаңа күннен жақсы үміт күткен ағайын. Армысыздар, топырағына Қорқыт бабамыздың киесі қонған қасиетті сірелі. Тікелей эфирде әдеттегіде өздеріңізбен бірге жан жадыратар жаңалықпен танымдық ақпарлар ұсынатын жаңа күн бағдарламасы. Бүгін ақпан айының 13-ші жұлдызы, апта күні сейсенбі. Бастау алған жаңа күндеріңіз лайым сәттіліктерге толы болсын. Тірліктеріңіз оңынан орындалып, берекесімен келсін дейміз. Күндізбені парақтар болсақ, бүгін дүниежүзілік радио күні. Айтулы күн 2011 жылы ЮНЕСКО-ның бас конференциясы шешімімен бекітіліп, жыл сайын атап өтіледі. Бүгінде күнделікті өмірімізде ажырамас серігімізге айналып үлгерген радионы үйде, жұмыста, тіпті көлікте де тыңдаймыз. Ендеше осы салада жұмыс жасайтын барша қызметкерлерді бүкіл дүниежүзілік радио күнімен құттықтаймыз. Жұмыстарыңыз жемісті болсын. Қазір орындалар ән тек сіздер үшін қабыл алыңыздар. Теперь никуда не деться от любви и так.
Әнмен күйден өрілген қуаныштарыңыз көп болсын дейміз. Төл арнаның көзі қарақты сүйікті көрермендері. Біз әр қашан сіздердің көңіл күйлеріңіздің көтеріңкі күндеріңіздің жайдары өткен қалаймыз. Сондықтан күн сайын жаңа күнмен бірге болып күндеріңізді позитивті өткізіңіздер. Ал біз хабарымызды одан әр жалғастырамыз. Бүгін 13 ақпан қазақ елінің ардақ тұқтар композиторы Ескендір Қасанғалиевтің туған күні. Әрқашан туған елін сиқырлы әуенмен тербеп, тарихы мен дәстүрін әнмен өрнекте білетін композитордың өнер қазанында қайталанбас сүбелі саз еріндері қайнауда. Үндестікке толы әлемімен, әсемінін, жүрегінің даусымен жұптастырып айтатын әншінің қазақ ән өнерінде шоқтығы биік, болмысы бөлек, еңбегі ерек. Ендеше ұлттың рухы биік, ірі тұлғасын мерейлі күнімен шығармашылық ұжымның атынан шын жүректен құттықтаймыз. Ал қазір 13 ақпанның еншісіне тиген өзге де елеулі оқиғаларды ой елегінен бірге өткізіп көрейік, назарымыз күнделік айдарында болсын. Бүгін Бразилияда Рио карнавалы. Бұл Бразилиядағы ең үлкен көркем эмоциялық көңілді халық мерекесі. Айтулы күн жыл сайын Пасха күніне орайластырып тойланады. Дәл осы күні Семейде еуропалық үлгідегі тұңғыш спектакль қойылды. Сахналатын пьеса болмағандықтан спектакльдің әдеби негізі ретінде Біржан мен Сараның айтысы алынды. Айтыстың сахналық жүйесін жасап спектакльді қойған Жүсіпбек Аймауытов. 1993 жылы Қазақстан Каспи Шельф теңіз мұнай кәсіпорны құрылды. Мақсаты Каспи маңы аймағының өндірістік және әлеуметтік инфрақұрылымын жан жақты дамыту. Ал 2003 жылы 13 ақпанда Алматыда Қазақстан Республикасы президентінің бастамасымен бейбітшілік және келісім бірінші халықаралық конференциясы өтті. Осыдан 11 жыл бұрын Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген өнер қайраткері композитор Кенжебек Күмісбековтің есімі Ақмола облыстық филармониясының Қазақ халық аспаптар оркестріне берілді. 2012 жылы Қазақстан Республикасының президенті Қазақстан Республикасының арнайы мемлекеттік органдары туралы заңға қол қойды. Бүгін Оңтүстік Кореяның Пхенчхан қаласында өтіп жатқан 23-ші қысқы олимпиада ойындарының 5-ші күні. Еліміздің қоржынында әзірге бір қола жүлде бар. Қола медальді фристайл мобл спорты бойынша сынға түскен Юлия Галышева салған болатын. Ал бүгін жарыс жолына шаңғы сайысы бойынша Алексей Полторанин, Анна Шевченко, Елена Коломина, Валерия Тюленова шықса, тау шаңғысы жарысында Игорь Закурдаев бақ сынайды. Сондай-ақ шорт-тректен Нұрберген Жұмағазиев және конки спортынан Денис Кузин мен Федор Мезенцев шығады. Біз сайыстағы сайыпқырандарымызға сәттілік серік болып, жеңіс тұғырынан көрінулеріне шын жүректен тілекшіміз. Бағдарламамызды одан әрі жалғастыра отырып, кезекті жұлды жорамалайдарына береміз. Арнадан ауыспаңыздар. Тоқты, айналаңыздағыларға жылы қабақ танытып, барынша жұмсақ, кішіпейіл болуға талпыныңыз. Тек сонда ғана ісіңіз алға баспақ. Торпақ, қандай да бір шешілмеген мәселелені айналшықтамай, жаңа бастамаларды қолға алуға тырысыңыз. Сонда аяқтауда майдан барынша алыс жүріп, көтеріңкі көңілкейді түсірмегеніңіз жөн. Егіздер, айналаңыздағылардың қасқабағына қарауға тура келеді, сондықтан да әр ісіңіз бен сөзіңізге барынша мұқият болғаныңыз абзал. Жаян, өткен істі қазбалаудың қажеті жоқ. Одан да жаңаға бет бұрыңыз, бүгінгі күнмен өмір сүріп, болашаққа жоспар жасай білуге дағдыланыңыз. Арыстан, қаржылық жағдайыңызды реттегіңіз келсе, қандай да бір істі қолға алмастан бұрын, асыра сілтеп жүрмеуді ойлаңыз. Өйткені оның да өзіндік кері әсерлері жетерлік. Бекеш, аса қатты ешкімге сеніп, ішіңіздегін ақтарып салудың қажеті жоқ. Жағдайға қарай көсілгеніңіз жөн. Таразы, болашаққа тек оңды көзқараспен қарап, бәрінің де жақсы болатынына сеніңіз. Айналаңызда орын алып жатқан жайттарға мұқият болыңыз. Саршаян, ештеңенің де құпия болып қалуы мүмкін емес екенін біліңіз. Құпия сақтап, уайымдап жүргенше, оны айтып, арқаңыздағы жүктен арылғаныңыз өзіңізге пайдалы. Мерген, достың да досы бар екенін есте ұстаңыз. Амал дос пен адал досты ажырата біліңіз. Тек сонда ғана ісіңіздің оңды боларына сенім де мол болмақ. Тау ешкі,
бойыңыздағы күшіңізді бекер жұмсамау үшін бұл аптада отбасы мен қызметтегі орныңыз айқындап, айналаңыздағыларға түсіндіріп алғаныңыз жөн болар. Суқиғыш, қаржылық жағдайымыз біраз қыспаққа алуы мүмкін, сондықтан да қалтаңызды қанаға тұтып, оңды-соңды жұмсамауға болмайтын есте ұстаңыз. Балық, кез келген тәуекелге дайын болыңыз. Бұл да ерлік, бұл да жағымсыз жағдайдан шығудың бір жолы. Апта қарбалас болғандықтан бәріне де үлгеру үшін алдын ала жоспар жасап алғаныңыз жөн болар. Құрметті көрермен, Қызылорда телеарнасы ұйымдастырған Алтын құрсақты ана байқауына дауыс беру жалғасуда. Байқау аясында телеарнамыздың ресми сайтына аймақ төңірегіндегі 30-ға жуық көп балалы аналар туралы мәлімет жарияланған болатын. Айта кетейік, Жалағаш ауданының тұрғыны, 7 баланың анасы алтын алқа иегері Әлия Әбдіқалықова және Арал ауданының тұрғыны, 6 баланың анасы Гүлмира Базарбаева, сондай-ақ 8 құрсақ көтерген алтын алқа иегері Балғибат Өтепбергенова алғашқы үштіктің құрамында. Байқау 5 наурызға дейін жалғасады. Ең көп дауыс жинаған 3 жеңімпазға телеарнаның арнайы сыйлығы табысталады. Және олар туралы эфирден бейнематериалдар көрсетіледі. Сондықтан қалыс қалмай, белсене қатысуға шақырамыз. Хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Teams Trends in Mathematics and Science Study бұл халықаралық білім беру жетістіктерін бағалау қауымдастығының ұйымдастырған бағдарламасы. Математика және жаратылыстану пәндері бойынша білім беру саласына халықаралық мониторинг жүргізетін зерттеу 4 жылда бір рет өткізіледі. Зерттеу циклы осы күнге дейін 6-шы рет ұйымдастырылған болатын, ал 2015 жылдың соңғы Teams қорытындысы бойынша Қызылордалық оқушылар әлем рейтингісінде алдыңғы қатарда тұрған Сингапурдан да жоғары көрсеткішке қол жеткізді. Бұл аймақ үшін үлкен жетістік, қуантарлық жағдай. Осынау жағымды жаңалықты қалт жібермей бүгін студиямызға облыстық оқыту орталығының бөлім басшысы Гүлшат Смағұлованы және нөмірі 223 мектеп-лицейінің 10 сынып оқушысы Асанәлі Әбділләні шақырған болатынбыз. Меймандарымызға қояр сауалдарыңыз болса, немесе құттықтаймын десеңіздер, мархабат, байланыс телефоны сіздер үшін қызмет етеді. Жаңа күн төріне қош келдіңіздер. Өздеріңізді құттықтаймыз. Мінеке халықаралық білім беру жүйесінде өздеріңіз ең жоғары көрсеткішке қол жеткізіп, әлем рейтингісінде үздіктердің қатарынан табылдыңыздар. Шын жүректен құттықтаймыз. Қуаныштымыз өте. Енді осы орайда Гүлшат ханым, алдымен осы мониторинг жүргізетін Teams халықаралық зерттеу турасынан толығырақ өз аузыңыздан естіп отырсақ. Саламатсыздар ма? Халықаралық зерттеу, Teams зерттеу. Бұл зерттеу жаңа өздеріңіз айтып кеткенде математикалық және жаратылыстану бағытындағы білім деңгейін мониторинг жасау. Мониторинг жасалады 4-ші сынып пен 8-ші сыныптың аралығында. 4-ші сынып бастауыш сынып болса, негізгі мектеп 8-ші сынып болады. Яғни 4-ші сыныпта алған білімі математика мен жаратылыстану бағыты бойынша. 4 жылдан кейін сол өзгеріс, сол бағыт бойынша өзгеріс болды ма, болмады ма, сол мониторинг жасалады. Яғни бұл зерттеу жаңа өздеріңіз айтып кеткенде 4 жылда бір рет қайталанады. Ең бірінші бұл 1995 жылы болды. Біздің Қазақстан осы 2007 жылы. 2007-ден бастап, 2015 жылы 20 жылдан атап өтеді зерттеуі. Ал біздің Қазақстан өздеріңіз айтқанда жаңа 2007 жылы бірінші рет қатысты. 2015 жылы 3-ші циклға қатысты. Бұл тест зерттеуін, Teams зерттеуін жүргізетін халықаралық қауымдастық бар. Бағалау жетістігін бағалайтын халықаралық қауымдастық, сол қауымдастық зерттеуді жүргізеді. Бір болғаны үйіміз, бұл штаб Нидерландыда болады. Ал одан бөлек мәліметтерді өңдеу Германияда орталық болса, Канадалық статистика орталығы бұл Америкада, Канадада болады. Ал мұғалімдердің қызметін тестілеу сараптамасын жүргізу бұл Америкада болады. Яғни және Бостон колледжінде халықаралық оқыту орталықтарымен бірлесіп жұмыс жасайтын. Түсінікті. Гүлшат ханым, енді бұл халықаралық зерттеуге біздің аймағымыздан қанша оқушы қатысып бақтарымызынан және іріктеу кезеңіне де тоқталып өтсеңіз. Енді 2015 жылы біздің облыстан 13 мектеп қатысты білім беру ұйымдары. Сол 13 мектептен 1087 оқушы қатысты. Оның 4-ші сыныптар 318 оқушы қатысты, 8-ші сыныптардан 438 оқушы қатысты, және орыс бөлімнен 230-дай оқушы қатысты. Енді бұл жерде былай талдап айтатын болсақ, ұлттық талдау жүргізілген қауымдастықтар бар.
талдау жүргізу барысында 4-ші сынып оқушылар математикадан басымдық танытты. Бұл 4 бөлім бойынша сандар және геометриялық фигуралар бойынша өте жоғары деңгей көрсетті. Ал мынау дәлелдеу, дәйек көрсету жағынан бізде әлі үнемі адам маған әлі өзім. Сонда 8-ші сыныптарда да осы екі бағыт жақсы жүргізіліп математикадан. Керек десеңіз, біздің 4-ші сыныптың оқушылары осы халықаралық талдауда 98% математиканы ұнатамыз деп айтқан. Ал мына мықты деген Корея, Жапония дегеннің өзінде мықты деген математиканы 38% құрап тұр. Сонда осыдан ақ біле береміз деп біздің математика саласы. Жалпы бұл халықаралық талдауға демек кез келген оқушы қатыса алады ма, әлде арнайы іріктеу турлары өткізіледі? Арнайы іріктеу, кездейсоқ іріктеу арқылы. Біз де өткізбейміз, білім басқармасы өткізбейді, білім және ғылым министрлігі де өткізбейді. Жаңа мен айтқан халықаралық қауымдастық өткізеді. Біз балалардың списігін береміз, мектептерді береміз, сол жерде өздері кездейсоқ іріктеу арқылы алады. Енді Асанәліні сөзге тарта отырсақ, Асанәлі, сіз осы 2015 жылы осы зерттеуге қатысқан болатынсыз халықаралық. Жалпы енді әлемдік деңгейде өткізетін бұл зерттеу циклының жалпы шарттары мен сұрақтары оңай болмаған шығар, бөлісе отырсаңыз бізбен. Иә, 2015 жылы сәуір айында өткен Teams 2015 зерттеу жұмысы біз үшін өте қиын болды деп айтуға болады. Себебі ол халықаралық тәжірибе өтеді. Егер де біз Сингапурдан озып тұрдық, осының да өзі Қызылорда қаласының білім деңгейі жоғары деп айтуға болады. Асанәлі, енді бұл халықаралық талдауда негізінен сіздер қандай пән бойынша байқауға қатыстыңыздар? Бұл халықаралық талдауда оқу сауаттылығы, математикалық сауаттылық және жаратылыстану сауаттылық пәндеріне өтті. Бұл зерттеудің арқасында біз... Енді қанша сұрақтан тұрды, бізге қызық болып отыр. Бұл үш пән бойынша нақты тапсырмалар берілді, иә? Бір пән бойынша, мәселен, қанша сұрақ қамтылды? Өзің аты да бір зерттеу циклы деп тұр екен, нақты бір пән бойынша зерттеу жүргізілді ме? Бұл үші деген нәтижелерін толықтырып жүрсем, бұл екі бағыт бойынша. 4-ші сыныптарда, мысалы, математикадан 21 болса, жаратылыстанудан 24. Яғни ол жалпы 44 сұрақ болды. Тапсырма болды. Тест сұрақтары ма? Тест сұрақтары. Ол тест сұрақтары ашық сұрақтары болады, және жабық сұрақтары бар. Ашық сұрақтарға бір-бір бал қосылады сараптамашылар. Ал мына жабық десе, өзінің арнайы кодтары бар. Жауап берді, толық жауап берді, немесе жауап берген жоқ деген екі таңбалы кодпен белгіледі. Ал мына 8-ші сыныптарда жаратылыстану бағыты бойынша және математикалық бағыт бойынша 54-ті тапсырма болды. Оның 27-сі математикадан болды, 27-сі жаратылыстанудан болды. Осы енді соңғы болған, осы 2015 жылы болған зерттеу циклінде біздің Гүлшат ханым аталған әлемдік байқауында біздің аймағымыздан қай мектептің және нешінші сынып оқушылар қатысты? Осы Teams зерттеуіне. Иә, Teams зерттеуіне 4-ші сынып және 8-ші сыныптың оқушылары қатысты. Міндетті түрде тек 4-пен 8-ші сынып. Тек 4-пен 8-ші сыныптарға арналған зерттеу болды. Ол кезде қай мектептің оқушылары барды ол? Енді жаңа айттым, облыс көлемінде 13 мектеп. Арал ауданынан бір мектеп қатысты, мысалы Қармақшыдан бір мектеп. Қала, аудан. Иә, облыс бойынша бізде қаланың өзі 8 мектеп қатысты. Жалпы облыстық білім басқармасынан ұсыныс тасталады. Барлық 293 мектеп білім беру ұйымдары бар ма? Соның бәрін біз өткіземіз, тапсырамыз. Соның өзінен ішінен іріктеу алады. Енді бізге қызық болып отырғаны, мына бастауыш сынып оқушылары үшін мұндай халықаралық талдауға қатысу қиындық тудырмайды ма? Жоқ, олар белсенді қатысады, сүйсініп қатысады. Өздері белсенді шығармашылық. Жалпы қалай дайындайсыздар? Жақсы дайындаймыз, бұны мұғалімдер дайындайды. Ешқандай арнайы орталықта жоқ. Өткен өздеріңіз білесіздер, елбасының өзінің бір жолдауында айтқан тоң функционалдық сауаттылықты дамыту. Яғни біздің мұғалімдеріміз, кәдімгі өзіміздің мұғалімдеріміз, осы ұлттық солар өздері дайындайды. Мысалы оқу сауаттылығы бойынша тілдер, математикалық сауаттылығы бойынша математика пәнінен, жаратылыстану бойынша 3-4 пән қосылады, жаңағы биология, химия, география, физика, сол информатика пәндері қосылады. Оқу сауаттылығы мәселен қай тілде жүргізіледі? Оқу сауаттылығы мән мәтін мен мәтін, яғни тілдер. Қазақ тілі бойынша ма? Бірақ халықаралық талдау болса да қазақ тілі бойынша тапсырмалар беріледі. Қазақ тілінде тапсырмалар, орыс тілде болса орыс тілінде тапсырады. Енді Асанәлі, жалпы осы білім жүйесінде мынаның өзге де қол жеткізген тағы қандай жетістіктеріңіз бар? Бізбен бөлісе отырсаңыз.
Осыған дейін мен көбінесе физика және математика пәндерін атқандықтан, физика және математика пәндерінен облыстық олимпиадаларға қатыстым. Және көбінесе мен жаңағы облыстық турдан мұрагер мектебінен артта қалып қойып жаттым. Байқап отырмын, өзіңіз көбінесе математика бағытында пәндерден жақсы жетістікке жеткен сияқтысыз, иә? Иә, солай айтуға болады. Енді әңгіме барысында өзіміз айтып өткеніміздей, бұл халықаралық талдау Teams негізінен 4 жылда бір рет ұйымдастырылып тұрады. Енді 2019 жылы, яғни келер жылы да ұйымдастырылмақ. Жалпы меніңше бұл халықаралық талдау болғандықтан оқушылар арасында үлкен дайындықты қажет етеді. Жалпы дайындық жұмыстары басталды ма бүгінгі күні? Дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бір айтарлық тағы да бір жаңалығымыз, біз осы сәуір айында апробацияға қатысамыз. 2018 Teams зерттеуіне апробацияға біздің Қызылорда облысына 2 мектеп. Ол екеуі де қаладан, Қызылорда қаласынан. 217-ші мектеп және 144-ші мектеп. 219 оқушы қатысады. Қазақ бөлімі, орыс бөлімі жоқ, бірақ қазақ бөлімі 219 оқушы қатысады. Іріктелініп алынды уже. А 2019 жылы қай мектеп түсетіні, қанша мектеп түсетіні, ол әлі белгісіз болады. Енді Күлшат ханым осы орайда енді алдағы жоспарларыңызбен де бөлісе отырсаңыздар, жалпы бұнан өзге де тағы алда қандай білім додаларына қатысу ойларыңызда бар? Бұдан бөлек бізде биыл 3 зерттеу бар. PISA зерттеуі, бұл 15 жастағы халықаралық деңгейдегі. Бұл зерттеудің үйлестірушісі экономикалық ынтымақтастық даму ұйымы. Өздеріңіз білесіздер, ол ел өзі үлкен білім саласы қатты назар аударып, өзінің қарамағына алған ұйым. Бұл ұйымда 15 жастағы оқушылардың білім деңгейін қамтиды, құзыреттілігін қамтиды. 15 жастағыларды білесіздер, 9-10 сыныптың оқушылар және біздің студенттер бірінші курс. Яғни тек қана білім беру ұйымдарынан емес қатысатын, колледжде қатысады. Биыл 34 білім беру ұйымының, оның 26 мектеп болса, 8-і колледж қатысады. Жалпы алғаш рет қатыспақсыздар ма бұл халықаралық зерттеуге? Жоқ, бұған дейін де қатыстық. PISA зерттеуіне 2009-дан бастап қатыстық біз. Бұл да 4-ші цикл, бірақ негізгі биыл. Түсінікті. Мен мұнан өзге тағы бір қателеспесем, халықаралық талдауға қатыспаған кезіңіздер. Ол да негізгі біз апробацияға қатысқан жоқпыз. Апробация талис зерттеуі. Бұл талис зерттеуіне мектеп директоры мен пән мұғалімдері қатысады. Яғни бұл мектептің сабақ беру әдістері, мұғалімнің әдіс тәсілдері, ішкі культурасы, мәдениеті, көшбасшысы, директордың мұғалімдермен қарым қатынасы, мұғаліммен мұғалімнің қарым қатынасы, оқушымен мұғалімнің қарым қатынасы, мұғаліммен атаның қарым қатынасы, сол, яғни сол әдіс тәсілдерді сол қарым қатынасы зерттейтін тәсіл. Күлшат ханым, бұған 12 мектеп түсті бізде. Түсінікті. Енді мұндай халықаралық талдауларға, білім додаларына оқушылардың жиі қатысуы оларға не береді? Жалпы қандай нәтижелерге қол жеткіземіз біздер? Шынында дейін ме, бізге мына ұлттық бірыңғай тест былтыр көп жерде шок болды. Оқу сауаттылығы, математика сауаттылығы, жаратылыстану сауаттылығы бар. Мына осы халықаралық зерттеуге қатысқан сауаттылықты жаңа өздеріңіз байқағансыз, біздің зерттеуге қатысқан мектептері күнделікті оқиға сияқты қабылдады олар. А мына басқа қатыспаған мектептер оларға енді қиындау болсын деп дегенде. Пайдасы өте зор. Жалпы күнделікті тәжірибеге айналдыру керек дейсіз. Айналдыру керек. Негізінен логика. Логикаға қатты көңіл бөлу керек жетеше. Енді оқушыларды жалпы ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындауда көбінесе бүгінгі таңда мектеп оқушылары, ұстаздар қандай тәжірибеге сүйенеді? Әлем бойынша тәжірибеге, әлемдік мына осы зерттеулердің негізінде бізге неге мынандай сұрақ туындауы мүмкін, неге басқа елдермен қатар біздің Қазақстанда неге қатысып жатыр? Біздің Қазақстанда білім саласының әлсіз жағы және мықты жағын көрсетеді бұл ұлттық талдау. Одан бөлек басқа мықты деген әлемде көшбасшы елдердің іс тәжірибесі не мүмкіндік ала аламыз, біз тәжірибесін пайдалана мүмкіндік ала аламыз. Түсінікті. Енді Асанәлі, сіз бір жылдан соң жаңа өмірге қадам басып мектеп табалдырығынан шыққалы отырсыз. Енді осы орайда сұрағымыз келіп отыр, сіз болашақ мамандығыңызды таңдап қойған боларсыз. Төртінші пән, қандай пәнді таңдап отырсыз? Мен физика-математика бағытында кеткім келеді, бірақ әзірге мамандығы жағын шешкен жоқ. Бірақ айтишник немесе мұнай-газ саласына барамын. Біз айтишник, қазір бізге өте елімізге бір керек сала. Енді дайындық жұмыстары қалай жүргізілуде? Дайындық жұмыстары өте жақсы жүргізілуде. Біздің мектепте күн сайын сабақтан кейін қалып,
ОБТ-ға дайындық жүріп жатыр. Қазірге ОБТ балдары жоғары көтеріліп келе жатыр. Жалпы енді мұндай білім додаларына қатыса жүріп, ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалып, кедері келтірмей ме жалпы? Жоқ, кедері келтірмейді, керісінше жақсы әсер береді, өйткені бұндай жобаларда. Мысалға, Teams-те бізде оқу сауаттылық және математика сауаттылықтар болды ғой. Ал ол бізге алдыңғы былтырғы жылдан бастап міндетті пәнге енді математика сауаттылығы, оқу сауаттылығы болып міндетті пәнге енді. Енді 2019 жылы болады, бұл халықаралық зерттеу циклы. Енді бұған қанша оқушылар қатысады деп жоспарлануда, қазір дайындық жұмыстары қалай жүріп жатыр қазіргі таңда? Былайша біз оқушылардың бердік. Зимын бердік, бірақ әлі айтылмайды ол. Зерттеуге бір екі ай қалғанда айтылады. Әр жылы біз зерттеу... Қатысатын сауы? Осы зерттеу, Teams зерттеуінің апробациясының 2019-да, енді 2015-те сүйенсек, біз мыңнан аса оқушы қатысты ғой, 13 мектептің өзінен, біріктеп алған өзінде. Енді жыл бір сол кезде белгілі болады. Бірақ дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жүргізіліп жатыр, тоқтаусыз. Осы уақытқа дейін біздің облыстық оқу орталығының жоспар бойынша оқыту семинарлары жүргізілді мектеп мұғалімдеріне. Одан бөлек әдістемелік материалдар таратылады. Одан бөлек бізде тапсырмалар. Сіздер мына тапсырманы біз бірден ала салмаймыз, бізге рұқсат жоқ. Өте секретный дейді ғой, құпия түрде сақталатын нәрсе, өзінің бір уақыты болады. Белгілі бір уақытта ол уже рұқсат етіліп тапсырмалармен ғана жұмыс жасаймыз біз. Бұл зерттеу циклына жалпы бұл халықаралық білім беру додасына жалпы кімдер дайындайды оқушыларды арнайы? Арнайы тек қана мұғалімдер. Әр мектептің өзі мұғалімдері ғана? Иә, мұғалімдер. Осы Teams зерттеуінің нәтижесі осы мұғалімдердің ерен тынымсыз еңбегінің арқасы деп ойлаймын. Осы өте үлкен үлес қосқан осы біздің өзіміздің қарапайым отандық мұғалімдеріміз. Енді өзіңіз айтып отырғаныңыздай, мұндай халықаралық додаларға, талдау зерттеулерге қатысу көбінесе мынау ұстаздарға, сондай-ақ оқушыларға да үлкен нәтижеге қол жеткізуіне үлкен бір мүмкіндік береді десек те болады. Жалпы шәкірттердің, оқушылардың бұл халықаралық талдауға қатысуға, халықаралық деңгейдегі байқауларға қатысуға деген ынта ықыластары, қызығушылықтары қандай бүгін? Өте жоғары. Өз бетінше белсенділік танытып қатысамын деушілер көп пе? Өз бетінше белсенділік таныта алмайды олар. Себебі бұл біздің құзырымыздағы нәрсе емес. Таңдалып алынады. Иә, таңдалып алынады. Егер таңдалса, бұл кәнеке өзі бұдан да жоғары нәтиже. Біздің Қазақстанда, Қызылорда облысында мынандай оқушы бар деген атақ абыройға ие болар еді ғой шындап келгенде. Егер бала өзінің еркімен қатысатын болса, бұл жерде іріктеу болып тұр ғой. Іріктеу арқылы қатысатын болғаннан кейін біз осындаймен шектелеміз тек қана. Түсінікті. Енді рахмет Гүлшат ханым, осындай әрқашанда білім саласы бойынша осындай жетістіктеріңіз әрқашан көп болсын дейміз. Асанәлі бағындырар белестеріңіз, алар асуларыңыз әрқашан биік болсын, көп болсын. Уақыт тауып ортамыздан табылғандарыңызға рахмет сіздерге. Аман сау болыңыздар.
Әсеменнен соң тікелей эфирдегі хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қыздың көркі шаш демекші, дана халқымыз шашты сұлулық пен мәдениеттілік белгісі ғана емес, әйелдер қауымына берілген айрықша сый деп бағалаған. Тіпті ағы үйден бір қыз шықты, көзі көлген шаштарын 10 күн тарап, 5 күн өрген деп шырға қосқан. Шаштың киесі бар деп ерекше құрметпен қарап, күтім жасаған. Әсіресе шаштарын өрген қос бұрымдаруларымызды көргенде, нағыз қазақ қызына тән ибалық пен тазалықтың белгісі анық байқалады. Я, Альбина, бүгін сен де ерекше шаш үлгісін жасапсың, өзіңе жарасы бақтыр. Рахмет. Расында да әдемі жиналған шаш қыздың көркін ашады емес пе? Құрметті көрермен, бұл орайда біз сіздердің назарларыңызға дәл қазір оңай әрі жылдам жасалатын шаш өрімдерін ұсынамыз. Экранға зер салайық. Адам көркі шеберек, ал әйел көркі оның шашы. Шаштың сәндәрі жинақы болғаны әйелдің өз-өзіне деген сенімділігін арттыра түседі, дейді ғалымдар. Мүмкін осыдан болар, әйелдер арасында жаңа шаш үлгісі, жаңа өмір деген наным сенімдер қалыптасқан. Алайда сабаққа немесе жұмысқа асыққан кезде сәнді әрі жылдам шаш үлгісін жасау барлығымыздың қолымыздан келе бермейді. Сондықтан бүгін шешімін тауып, маманнан арнайы үйренетін боламыз. Саламат Сыпай Сарапай, бізге 20-25 минутта жасауға болатын сәнді шаш үлгісін көрсетсеңіз. Маманның ұсынған шаш үлгісі француз қыздарының сүйікті екі жақты өру әдісі. Қажетті заттар қарапайым шаш байлайтын резинкалар. Мысал үшін сізде чолка болса, чолканызды қалдыруға мүмкін. Потому что чолка не үшін керек. Бетті шамалы овальны ғып жасау үшін. Более эстетичный болу үшін чолканы қалдырады. Сізге чолка қажет болса, мен сіздің чолканызды қалдыру мүмкін. Бір кісілерге чолка керегі жоқ. Ол кезде оның бәрін өріп тастасаңыз да болады. Шашқа объем беру үшін, өстіп шашты шығару керек. Сол кезінде өрім әдемі болып шығады и көрінеді. Міне 15-20 минуттың ішінде арнайы маманның көмегімен мынандай әдемі шаш үлгісін жасап шығардық. Бірге әдемі болып жүрейік. Келі эфирде хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Жаңғақ дастарханның сәнін келтіріп қана қоймайды. Егер дұрыс пайдаланып білсеңіз, оның денсаулыққа пайдасы өте зор. Жаңғақтың құрамындағы пайдалы заттектер, жеміс-жидектер, көкөністермен салыстырғанда бірнеше есеге жоғары. Басқа азық-түліктерге қарағанда жаңғақ құрамында минералдық заттар, яғни магний, калий, кальций, темір, фосфор 2 есеге жоғары екен. Олай болса, жаңғақ жемісінің өзге де емдік қасиеттері жайлы келесі бейне ақпараттан тамашалайық. Қазан айында пісіп жетілетін жемістердің бірі грек жаңғағы. Бұл жаңғақ дәнінің құрамында 60% май, 20% белок, 6% көмірсутегі В1 витамині мен А провитамині бар. Мұнымен қоса грек жаңғағының құрамында С витаминінің мөлшері көптеп кездеседі. Сондықтан болса керек, грек жаңғағы бүйректі қуаттандырып, өкпені тазалап, ішекті дымқылдандыратын қасиеті көп. Мұнымен қоса дене әлсіздігіне, бел сыздап ауырғанда, бас ауырғанда және құлақ шыңылдағанда да көмекші бола алады. Грек жаңғағының ми қызметін күшейтетін қасиеті тағы бар. Күнде таңертеңгісін 1-2 жаңғақ жеп жүрген адам алғыр зейінді болады деседі ғалымдар. Грек жаңғағының майын қабынуға қарсы атеросклероз бен жүректің ишемиялық ауруларына тіпті қатерлі ісікке қарсы ем ретінде қолдануға болады. Әлем ғалымдарының зерттеуі бойынша күнделікті грек жаңғағын жеу жүрек ауруларының онкологиялық аурулардың алдын алуда пайдасы орасан зор. Сонымен қатар адам организмін холестериннен арылтуға да грек жаңғағы септеседі. Хабарымызды жалғастырамыз.
2017 жылғы көрсеткіш бойынша Гиннестің рекордтар кітабына енген қызықты мағлұматтармен таныстырып өтейік. Жер бетіндегі Лудер есімді мысық туралы естідіңіз бе? Бұл мысық несімен ерекше екен деп таңғалып отырған боларсыздар. Оның ұзындығы 116 сантиметрді құрайды екен. Ал Асия, сен осы уақытқа дейін сақалы бар қызды кездестірдің бе? Мұның қызық екен, жоқ әрине естіген жоқ. Ендеше біліп жүргейсің, Ұлыбритания тұрғыны Харнам Каур есімді бойжеткен әлемдегі ең ұзын сақалды ару атанған екен. Бәрекелді, ал 14 жастағы лондондық жасөспірім өкшелерін 157 градусқа дейін бұралады екен. Міне қызық, сізбен бізді осылай таңдай қақтырар таңға жайып топтамалар легі ғаламтор қызықтары айдарында. Келей ферде ақпараты танымдық жаңа күн бағдарламасы хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Ана мен баланы қорғау қашанда күн тәртібінен түспейтін маңызды мәселелердің бірі. Бұл орайда елбасымыз ұдайы назарынан тыс қалдырмай, жыл сайынғы жолдауында ана мен бала денсаулығын сақтау мәселелеріне ерекше мән беріп, ауқымды міндеттер жүктейді. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес аймағымыз ана мен бала денсаулығын қорғау көрсеткіші бойынша оң нәтижелерге қол жеткізіп, ілкімді істер атқарылуда. Осы орайда сәлден соң студиямызға қалалық нөмірі 1-ші емхана бас дәрігерінің орынбасары Гүлнар Сұлтангереева келіп, сұхбат беретін болады. Меманыңызға қояр сауалдарыңыз, немесе айтар пікірлеріңіз болса хабарласыңыздар. Байланыс телефонымыз әдеттегідей 27-90-20, қала коды 72-42. Ал әзірге арнада әсем ән, қайта қауышамыз.
Қазірменді көрермен, мінекей қонақ жайымызға мейманымызда жайғасып үлгерді. Таныс болыңыздар. Қалалық нөмірі бірінші емхана бас дәрігерінің орынбасары Гүлнар Сұлтангереева. Студия қонағына төменде көрсетілген байланыс телефоны арқылы сауалдарыңызды жолдауларыңызға мүмкіндік бар. Сондықтан хабарласыңыздар. Гүлнар Абжамиқызы, жаңа күн төріне қош келдіңіз. Алдымен сұхбатымызды осы анамен аймағымызда анамен бала сауалына қатысты бастасақ. Жалпы өңірімізде емханада ана мен бала денсаулығына қатысты қандай жұмыстар атқарылуда? Енді өзіміздің мысалы біздің емханаға келетін болсақ, қазіргі таңда біздің емхана жалғыз біздің емхана емес, барлық біздің облысымызда осы ана мен бала денсаулығына көп деген жаңағы бағдарламалар жасалып жатыр. Оның біреуі мына денсаулық бағдарламасына байланысты жол картасы бекітіліп отыр. Осы жол картасына байланысты біздің емханамызда қазіргі таңда барлық осы туу жасындағы әйелдер дейміз ғой, денсаулық сақтау министрлігінің 2012 жылғы бұйрығына сәйкес барлық туу жасындағы біздің әйелдеріміз профилактикалық тексеруден міндетті түрде өткізіліп, сол бойынша егер ол туу жасындағы әйелдердің экстрагенталық науқасы бар болатын болса, оларды міндетті түрде біз әуелі сауықтырамыз жүктілікке дейін. Оның бір жағында біздің емханамыз 2016 жылдан бастап мына пилоттық бағдарлама бойынша патронаттық деген қазір енді барлық ойлаймын, осы біздің облыстың барлық тұрғындары оны уже естіп те жатыр, оның нәтижесін біз көріп те жатырмыз. 2016 жылдан бастап осы алғашқы пилоттық бағдарламаға енген біздің емхана болатын. Енді осы бүгінгі таңда осы пилоттық бағдарлама қазір бүткіл Қазақстанның барлық енді министрлерімен болып бекітіліп, біздің барлық республиканың басқа да облыстарына біздер қазір осы бағдарламаны оларды енгізіп жатыр. Енді бұл не деген сөз? Осы мен айтар едім, осы біздің емхана мысалы біздің емханамызда былтырғы жылмен салыстырғанда бала жаңағы сәбилер өлімі екі есеге азайды. Оның енді ең алғашқы жаңағы айттық қой, жаңағы себебі деп осы патронаттық пилоттық бағдарламаның енуі деп айтар едім. Ол деген сөз мысалы осы бағдарламаға сәйкес аймақтағы мысалы үш медбике болатынбыз, соның біреуі тек қана осы жүкті әйелдермен 5 жасқа дейінгі балдармен айналысады. Яғни бұның ең біз жаңағы жақсы жақтарын көріп жатқанбыз, бұл біріншіден біздің жүкті әйелдердің дер кезінде есепке тіркеуі бізге жаңағы жақсы көрсеткішке жетіп отырмыз. Екіншіден сәбилердің яғни сол отбасымен, яғни бұл патронаттық медбике сол отбасымен тікелей яғни жақын қарым қатынаста болады. Міне сол арқылы осы жанұяның яғни сол жанұядағы жас ана болсын, мейлің көп балалы ана болсын, екіқабат жүкті болып есепке тұрғаннан бастап, яғни осы семьямен жақын тығыз қатынаста болып осы жүкті ананың яғни әрмен қарай аман есен баланы дүниеге әкелгеннен кейін одан әрмен қарай оның баласының яғни аман есен осы тәрбиеде осы отбасында аман есен өсуіне көп яғни медбике тығыз қарым қатынаста болып жұмыс жасайды.
осы пилот, жаңа пилоттық бағдарлама бойынша. Қазірен бұл пилоттық бағдарлама тек қана біздің емханада емес, облыс бойынша барлық емханаларға енгізілді. Сондықтан да осы патронаттық бағдарлама бойынша біздер көп жаңағы жетістіктерге жеттік. Енді біздің емханамызда жүкті әйелдерге алатын болсақ, қазір бұл жалғыз біздің емхана емес, барлық емханаларда жасыл дәріс жаңағы схемасы бойынша жүкті әйелдер емханаға келген кезде кедергісіз бірден есепке тұрып, яғни әрмен қарай бұл мысалы алғашқы босанушы болсын, болмаса қайта босанушы болсын, сол келген күні біз ол әйелдің мынау қазір айтады ғой, мысалы прописка, халықты тіркеу регистрі, оған қарамаймыз. Яғни жүкті әйел осы мысалы біздің аймақтың емхананың аймағында тұрып жатқан болса, оның біз пропискасына, оның біз жаңағы тіркелу регистріне қарамай, біз әйелді бірден есепке алып, кезексіз есепке алып, әрмен қарай оның толық тексеруден өтіп, яғни жүктілік бойынша бақылауға аламыз. Жалпы қанша уақыт сайын бақылауда ұстайсыздар? Енді ол өзінің бекітілген, жаңа министрліктің бекітілген хаттамасы бар. Сол бойынша егер де мысалы физиологиялық дейміз ғой, егер де жүкті әйелдің ешқандай асқынулары жүктілік кезіндегі анықталмаса, экстременталды науқастары болмаса, ол орташа есеппен 6 рет, 7 рет қана барлық жүктілік бойынша дәрігерге келіп көрінеді. Ал егер де жүкті әйелдің өзінің жаңағы науқастарына байланысты біз әйелдерді мысалы топқа бөлеміз ғой, егер ол мысалы қалыпты топқа жататын жүкті әйел болатын болса, әрине біз оны жиірек шақырамыз. Сонымен қатар мысалы бұрынғы анамнезінде бала көтере алмаулық болмаса, алдыңғы балдарында мерзімінен ерте босанып қойған, түсік болған әйелдер болатын болса, оларды біз міндетті түрде өзінің сол қауіпті кезеңдерінде ауруханаға жатқызып аламыз, яғни профилактика есебінде. Сонымен қатар өзіміздің емханамызда күндізгі емдеу бөлімі бар. Осы күндізгі емдеу бөлімінде біз яғни жүкті әйелдерді қаназдықтан, созылмалы жаңағы науқастар бар деп айттық қой, пилонефриті бар, міне осы науқастар, осы жаңағы аурулар көрсеткіштері бойынша өзіміздің күндізгі емдеу бөлімінде үнемі ана денсаулығын назарда ұстап жүресіздер ғой. Енді бүгінгі күні емхананың акушерлік гинекологиялық қызмет түріне де тоқталып өтсеңіз, қаншалықты дамыған, техникалық құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген бе? Енді ол жалғыз біздің емхана емес, біздің негізгі облысымызда деп мен айта аламын, ана мен балаға өте көп жақсы қамқорлық жасалып жатыр. Енді біздің емханамызда қазіргі таңда үш акушер гинекологиялық, үш аймақта үш дәрігер жұмыс істейді. Сонымен қатар, яғни бұл үш аймақтың дәрігерлері барлығы да яғни категория жаңағы біліктілігін арттырған дәрігерлер, көп жаңағы еңбек өтілдері бар. Сонымен қатар бізде тағы бір отдельный дәрігер, яғни тек гинекологиялық науқастарды ғана қабылдайды. Яғни бұл деген жүкті әйелдер өзінің аймақтық дәрігер акушер гинекологқа көрінетін болса, ал енді жүктілік емес кезде гинекологиялық науқастар жеке дәрігермен қабылданады. Сонымен қатар аймақтағы акушерлерімізде біздің білікті мамандар, өз істерінің мамандары білікті деп айтуға болады. Енді бүгінгі таңға қазір біздің емханамыздың сол ана мен бала жаңағы бөлімінің медициналық жабдықпен қамтылуы 100% деп мен айта аламын. Жас аналар мектебі бізде жұмыс істейді. Сәбилер, балдарымызға арналған бізде жаңағы ресурстық орталық бар. Онда барлық жаңағы керекті материал құрал жабдықтармен қамтылған. Ультрадыбыстық зерттеу өзімізде жүргізіледі, яғни ана мен балаға бүгінгі таңда емханада барлық қызметтер тегін көрсетіледі. Сонымен қатар көрсеткіштеріне қарай, например, мысалға балдарға және жүкті әйелдерге дәрі-дәрмектер тегін қамтамасыз етіледі. Оған былтыр да биыл да бізде ешқандай оған жаңағы дәрі жетіспеушілік болмаса болмай қалу деген бізде ондай кездескен жоқ. Олар Гүлнәр Әбжәмиқызы, жалпы емханада бүгінгі күні гинеколог дәрігерлер жеткілікті ме? Енді қазіргі таңда біздің емханамызда былтырға дейін әрине бізде де дәрігерлер енді жалғыз бізде емес, қазір енді мынау орталық, перинаталық орталық дейміз ғой, басқа да емханаларда әрине әсіресе акушер гинеколог мамандары тапшы, ол енді мойындаймыз, бірақ енді бізге енді жаңағы біздің емханамызда бүгінгі таңда енді дәрігерлермен қамтылу акушер гинекологтардың 100% деп айта аламыз. Өйткені енді бізде қазір мынау зейнетке шыққанмен де енді жұмыс қабілеті жақсы сақталғандықтан біз қазір мынау осы гинекологиялық кабинетке жаңағы маманды ұстап отырмыз, яғни өйткені бұл да енді сол дәрігерлердің жетіспеуіне байланысты біз ол маман мысалы зейнеткер болғанымен қазір қызмет жасап жатыр. Осы орайда осы гинеколог мамандардың білімі мен біліктілігін арттыру мақсатында қандай жұмыстар атқарылуда? Енді жыл сайын бұл тек қана біздің енді басшымыздың ғана болмаса міндеті емес, яғни бұл денсаулық сақтау басқармасы да бұл жөнінде жылда біздерді осы
дәрігер акушер-гинекологтардың ортасында, сонымен қатар акушеркалардың ортасында. Жылда біздерде білімін жетілдіру жұмысы, білімін жетілдіруге жіберіп отырамыз. Сонымен қатар, но бізде айтық қой, перинаталдық орталық облысты, ол біздің методикалық орталық болып есептелінеді. Міне осы перинаталдық орталыққа біздер семинар, сабақтар, методикалық жаңағы үйлестіру жұмыстары, яғни әдістемелік дейміз ғой, ол жаққа барып, біздер ол жақтан да жаңағы тәжірибе алмасып отырамыз. Яғни ол жағынан біздерде ешқандай кедергі жоқ. Гүлнәрен Әбжәмиқызы, статистикалық мәліметтер жөнінде болсақ, былтырғы жылы біздің облысымызда ана мен бала өлімі орын алған жоқ. Бұл әрине енді дәрігер мамандардың осы ана мен бала саулығын сақтауда жасап жатқан жұмыстарының нәтижесі деп білеміз. Солай емес пе? Иә, иә, дұрыс айтасыздар. Яғни бұл айтып отыр ғой, былтыр біздің облысымызда жаңада айтып кеттім, және біздің емханамызда үлкен жақсы жетістіктерге қол жеткіздік. Бұл өте қуанарлық жағдай. Қазіргі енді өздеріңізде айтып отырғандай, ана мен бала денсаулығы өте үлкен біздің облысымызда. Облыс басшысының мән беріліп жатыр, көп деген жұмыстар жүргізіліп жатыр осы саланың, яғни көрсеткіштерінің жақсаруына. Сондықтан да мен ойлаймын, қазір барлық емханада осы ана мен бала денсаулығын қорғауға, осылардың, яғни ана өлімін болдырмауға жол бермеуге, балдардың денсаулығын жақсартуға және бала сәби өлімін төмендетуге көп деген бізде бағдарламалар бекітілді. Осы бойынша мысалы қазір балалар ауруханасында катамнестикалық кабинет деген ашылды. Осы катамнестикалық кабинетке барлық емханалардан, мынау енді шала туылған балдар бар ғой, мына шала туылған балдарды сон, яғни ол катамнестикалық кабинетке әр емханадан осындай диспансерлік есепте тұрылған балдар жіберіліп отырады жоспар бойынша. А ол жақтың мамандары сол балдарға әрмен қарай, әр балаға индивидуалды дейміз ғой, жеке-жеке жоспар жүргізіп, балдарды тікелей бақылап отырады. Яғни бұл жағынан өте жақсы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Енді мына көпшілікті алаңдататын мәселелердің бірі жасөспірімдер мен жастар арасында ерте жүктіліктің белең алуы. Енді жасыратыны жоқ, бүгінде ерте жасөспірімдер арасында ерте жүкті жастарды да жиі кездестіріп жатамыз. Бұл жалпы ерте жүктілік адам саулығы үшін, жас ананың саулығы үшін қауіпті емес пе? Енді бұл әрине қауіпті. Неге, не себепті? Біріншіден, енді біздің де аймағымызда, енді біздің емханамызда мысалы былтыр алатын болсақ, екі жасөспірім жүктілік тіркелді. Енді олардың екеуі де, яғни мынау қазір өйткені қыз балалар 9-шы класстан кейін дейміз ғой, мынау орта оқу орындарына түседі ғой, колледждерге. Міне осы колледждерге түскен 15 жастан бастап. Иә, 15 жас, иә, 15-16 жастан. Былтыр енді бізде 16 жастағы, біреу 16 жастағы, біреу 17 жастағы тіркелді. Яғни бұлар көбінде бұның ең бірінші ерекше, яғни айта кететін бірінші несі, кемістігі, яғни бұлар жасырын жүктілік болады. Өйткені олар енді өздерінің жаңағы айта алмайды, дұрыс айтасыз, тіркеле алмайды, оның үстінен жаңағы бұлар некеде болмағасын, олар жасырады жүктілігін. Сөйтеді да оларды, яғни қасындағы жолдастары болмаса, сол колледждің жаңағы медбикелері болмаса, мұғалімдері анықтағаннан кейін алып келіп емханаларға келіп есепке тіркейді. Яғни ең бірінші бұл жерде ол сол қыз балаға, жасөспірімге бұл психологиялық жағынан өте қатты әсер етеді. Яғни ол жасырын жүктілік болғасын, әрине ол әрмен қарай ол жүктіліктің асқынан кеп соғуы мүмкін. Ол яғни мерзімінен ерте, дұрыс айтасыз. Иә, әрине, яғни ол мүмкін осы жүктілігін түсірем деп басқа да мүмкін жағдайлар жүргіз, жаңағы дәрі-дәрмектер қабылдауы мүмкін. Болмаса жаңағыдай осындай психологиялық стресстің арқасында ол мерзімінен ерте босанып қалуы мүмкін. Яғни оны болмаса жүктілік босану кезінде жаңағыдай қан кетіп асқынулар көптеген болуы мүмкін. Сондықтан да осының салдарынан жаңағы денсаулығынан кемістігі, ақаулары бар нәресте дүниеге келіп жатады. Әрине, көптеген олар асқынулар әкелуі мүмкін. Сондықтан да біздер қазір мысалы өзіміздің, біздің аймағымызға қарайтын мынау жоғары орта мекеме, жаңағы оқу орындарында біздер міндетті түрде жаңағы сабақтастық бар бізде, яғни сол оқу орындарында міндетті түрде байланыстасыз. Иә, біздер барып дөңгелек столдар өткізіп тұрамыз, кездесулер өткізіп тұрамыз осы қыз балдармен. Біздер жаңағы семинар сабақтар дейміз, осыны өткізіп тұрамыз. Жалпы ерте жүктілікке тап болған жасөспірім қыздар мұндай жағдай басына орын алған жағдайда көбінесе түсік жасатуға, яғни бел буып жатады. Алғашқы балаға түсік жасату қаншалықты зиян? Енді екінші мәрте бала көтеруге болады? Енді біріншіден бұл сұрағыңыз орынды, өйткені көп жағдайда әрине бұны айттық қой, жаңағы олар жасырын жаңағы жүктілік болған кезде олар иә өзінің жан жағында туысқанын айта алмайды, басқа жаңағы жақын адамдарын айта алмағасын осындай қадамға баруы мүмкін. Ол әрине болашақ ананың
өміріне үлкен, яғни, қауіп төндіреді. Өйткені ол жасырын жүктілік болғаннан кейін, жаңағы медициналық, жаңағыдай түсіктен кейін, олар өз бетінше жасағасын, онда асқынулар пайда болуы мүмкін. Кейде даже бұндай асқынулар ол жасөспірімнің, ол қыз баланың келешек ана мүмкін болуына... Қауіпті дертке айналуы мүмкін. Сондықтан да бұндай қыз балдармен біздерде, мысалы, психологтар жақсы жұмыс жүргізеді. Енді ойлайым, қазір психологтар барлық оқу орындарында жұмыс жасап жатыр. Бұл мәселелерді сондықтан да біз жол бермеуіміз керек. Енді қазіргі таңда көптеген ата-аналарды алаңдататын мәселе бұл жаңағы балалардың ерте сөйлемеуі, аяқ қолының қисық жетілуі, иә? Жалпы енді бұның бас себебі неде? Енді мен бірінші бұны айтар едім. Біздің қазіргі жас аналарымыз өздерінің сәбилерімен біріншіден мынау емізік дейміз ғой енді. Жас аналар көбінде енді жас аналар бұл енді қазіргі жиі кездесетін жаңағы проблема дейміз ғой. Мәселе ол балдарды, яғни туғаннан бастап емізікке үйрету. Біз мынау жаңағына мен сіздерге айтып кеттім, патронаттық бізде жаңа пилоттық патронаттық бағдарлама. Мінекей, яғни біздің осы медбике немен айналса, осы үйге барған кезде, яғни осы жүкті әйел есепке тұрғаннан бастап, осы ананы жас жүкті әйелдерді ана болуға дайындаймыз. Яғни біздер аналарға баланы сәбиді туылғаннан, яғни ананың жатырында жатқаннан бастап бұл баламен сөйлесіп білу керек. Яғни бала уже дүниеге келгеннен бастап бұл баламен сөйлесіп, баламен тығыз қарым-қатынаста болып, ол бала сөйлей алмайды, болмаса ол түсінбейді деп ойламау керек. Мінекей осының барлық бағдарламаны, яғни осы жағынан біздің медбикелеріміз, патронаты осының бәрін біз жас аналарға үйретіп отырамыз. Сондықтан да бала мысалы уже туылғаннан бастап, уже 2-3 айынан бастап гуілдей бастай ма, осы соған қарап, балаға қарап сөйлеп, атана, яғни анасы баламен сөйлесе білу керек. Екінші жағынан жаңа айттық қой, емізік. Яғни баланы біз қазіргі таңда мынау айтып жатырмыз, аналармен жүргізіп жатқан біздің тағы бір жаңағы неміз, мынау проблемамыз деймін ғой, қазіргі заманның аналардың емізбеуі, яғни ана сүтімен, омырауымен емізбеуі. Яғни бұл да, яғни оларға пустошка дейміз ғой, жаңа емізік беріп қояды, қосымша сүт тағамдарын береді, жаңа соскімен. Міне осылардың бәрі балдардың тілінің ерте дер кезінде шықпауына, яғни өздерінің көп кедергісін туғызады. Гүлнәр әбжәмиқызы, жалпы бүгінгі күні көбінесе қыз келіншек шектер, аналар қандай проблемалармен жиі дәрігерлерге барып жатады? Енді қазір кезде айтатын болсам, енді айтып жатыр ғой, қазір мысалы бедеулік деп жатырмыз. Енді бұл жалғыз ғана жаңағы... Мәселен, бала туу жасындағы қыз келіншектер көбінесе көтер алмай жүруі де мүмкін. Бұл енді жиі кездесіп жатады. Экологиядан ба, әлде бұл неден туындауы мүмкін? Енді бұны экологиядан деп қана бір ғана экологияға оны сілтеуге болмайды, әрине. Айттым ғой, жаңа біздер осы бағдарлама бойынша біз босану жасында, яғни бала көтеру жасында әйелдердің бәрін профилактикалық тексеруден өткізіп, олардың денсаулықтарын жөндейміз деп. Мінекей енді әрине бұл бедеулікпен есепте тұрған жаңағы жас аналарымыз болсын, негіз бедеуліктің өзі біріншілік бедеулік, екіншілік бедеулік деп бөлінеді. Кейде мысалы жас аналар, қыз балдар мысалы тұрмысқа шыққаннан кейін алғашқы жылдары, алғашқы 6 айда мысалы жүктілік бола қоймаған жағдайда ертерек емханаға келіп дәрігерге қаралып тексерілу керек. Яғни ол не себепті деген сияқты, оның біз себебін анықтауымыз керек. Сол бойынша оның жаңағы барлық көрсеткіштерден бойы тексеріп, медициналық тексеруден өткізіп анықтауымыз керек. Бұл не себепті, яғни бұл диагноз қойылу керек нақты. И сол бойынша ауруханаларға жіберіледі. Қазір мысалы білесіздер, осы жаңағы квота бөлініп жатқан, бұл қазір өте қол жетімді болды. Мысалы осыдан бір 10 шақты жыл бұрын бұл деген бір енді арман болатын болса, қазіргі таңда біздің облыс денсаулық сақтау басқармасы өте жақсы жұмыс жүргізіп жатыр. Мысалы біздің өзімізде де осы квота арқылы, яғни жоғарғы жақтарға, Алматы қаласына, Тараз қаласына жіберіліп, жаңағы бала көтере алмай жүрген аналарымыз бала сүйіп бақытты болып жатқан жанұялар бар. Гүлнәр ханым, жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, енді аналарды жиі толғандыратын мәселе төңірегінде осы орайда бала мәселесін айта кетсеңіз, жалпы емханаға аналар өздерінің баласына қандай мәселемен барады сіздерде? Оларды жаңағы баласының денсаулығына қатысты оларды қандай мәселе жиі толғандырады аналарды? Енді көбінде әрине ол енді әртүрлі мәселемен, соның ішінде енді тағы да бізді бір жағынан қуантатыны, қазіргі жас аналардың өздерінің балдарының, яғни мынау дамып жетілуіне көп олар көңіл бөледі. Айтыңыз, біздің емханамызда ресурстық орталық бар дедік, жас аналар мектебі бар, сонымен қатар жаңағы жас аналарға жаңағы профилактикалық көмек көрсететін біздерде
орталықтар бар. Ну, осы орталықтарға, яғни біз жасаналарға, қалай жаңағы үй жағдайында, қалай мысалы, балдарға беретін тамақтар дайындауға болады. Ол баламен қалай сөйлесу керек, ол баламен қалай ойнау керек. Неше жаста мысалы бала өзін әр айына байланысты қандай ойыншықпен ойнау керек, қандай жаңағы өздерін қандай сұрақтар мазалайды, соның барлығы, соның барлығын, яғни бізде КЗР дейміз, яғни денсау бала кабинеті. Міне осы бізде денсау бала кабинеті. Бұл емханада орналасқан ба? Бұл барлық емханада бар. Денсау бала кабинеті мен ресурстық орталық деген. Міне осы денсау бала кабинетіне біздің медбикеміз өте жаңағы біраз жылдан бері тәжірибелі медбике, білікті медбике, я өзінің ісінің, яғни біздің жас аналарымызға өте жақсы өзінің білімін береді, қолдау көрсетеді. Міне осы кабинетке келіп біздің жас аналарымыз көп нәрселерді үйренеді. Гүлнәр әпкемізге жалпы осы әйелдер қауымы дәрігердің кеңесіне жылына қанша мәрте жүгініп тұруы тиіс? Енді мынау айтып отыр ғой, профилактикалық байқау деп. Жылына негізі екі рет өтіп тұрған дұрыс. Өйткені барлық жаңағы әйелдер осы барлық емханаларда әйелдерді қарау бөлмесі деген бар. Осы әйелдер қарау бөлмесінен жылына екі рет міндетті түрде, яғни ол жақтан әйелдерден жұғымды алынады. Яғни бірінші ол онкологиялық жаңағы ауруларға тексеретін болса, екінші яғни мынау жаңа айттық қой, жыныс жолдарының берілетін жаңағы науқастарын алдын алады деген сияқты. Мінекей сонымен қатар басқа да мынау профилактикалық флюорографиялық тексерулер, міне бұны міндетті түрде өту керек. Сонымен қатар қазір скрининг деген бағдарлама, білесіздер, бұл жылда біздерде емханамызда жүргізген осы скринингтік бағдарламаға енді осы сіздердің бағдарламаларыңызбен пайдаланып айтып кетсем болады. Біздің енді жаңағы тұрғындарымыз кейде жаңа шақырып біздің медбикелеріміз жалынып жатады, бізде осындай тегін скринингтік бағдарлама бар, келіңіздер, өтіңіздер деген сияқты. Енді кейде ол кісілерді де түсінеміз, мына жұмыс басты болғаннан кейін, бірақ енді біздің емханамыз вот сол халыққа жақын болу үшін біздер сенбі күндерде жұмыс істейміз. Яғни ол жұмыс істейтін біздің тұрғындарымыз сенбі күні келіп те осы скринингтік бағдарламаны өтсін деп. Сондықтан да әр уақытта біздің есігіміз ашық, біз енді осы орайлы сәтті пайдалана отырып бізді тамашалап отырған қыз келіншектерге, тұрғындарға айтар ақыл кеңесіңіз болса, мархабат. Енді тұрғындарға айтатыным, енді біздің айтып отырмыз ғой, жас аналарымызға, қыз келіншектерімізге міндетті түрде осы скринингтік бағдарламаны шақыруды күтпей, скринингтік бағдарлама болмаса да сіздің жасыңыз, яғни ол скринингтік бағдарламаға сай келмесе де жылына екі рет міндетті түрде профилактикалық тексеруден өтіп өзіңіздің денсаулығыңызды өзіңіз айтады ғой, әр адам өзінің қолында деп. Мінекей сондықтан да мен шақырар едім міндетті түрде профилактикалық жылына. Рахмет енді Гүлнәр ханым осы бағдарлама төрінен табылып осылай мазмұндық сұхбат бергеніңізге. Әрқашан осы ана мен бала денсаулығын сақтауда жасап жатқан жұмыстарыңыз жемісті, берекелі болсын, аман сау болыңыз. Рахмет сіздерге де, рахмет. Just a little bit.
Тікелей эфирде хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Өзің аспанда, ойың төменде жүргенше, өзің төменде, ойың аспанда жүрсін дейді дана қазақ. Расыменде, ұлылардың ойы мен бойында халқының қадірлі қасиеттері, салт дәстүрлері тең жүретінің артында қалған рухани мол мұраларынан аңғарасың. Я данагой данышпандарымыздың даналық сөздері қашанда ұрпақ тәрбиесінде дараланып тұратын жасырын емес. Бір сәт экранға зер салсақ. Қара қылды қақ жарған жақсылардың белгісі. Жаза бас-бас қадам жоқ, жаңылмайтын адам жоқ. Түзу қисықпен жараспас, ез игіге қараспас. Бақ пен дәулеттен келсе, адамның толар кемелі. Тіл аса қадірлеп ұстайтын байлығымыз. Баланы өз күшіне сендіріп үйрету керек. Сүйген екенсің таусылып сүй, екінші біреуге қарайтын халің болмасын. Қадірменді көрермен, біз бүгінгі хабарымызды осы жерден түйіндейміз. Әр қашан өмірлеріңіз өнегелі, көңілдеріңіз көтеріңкі, жұмыстарыңыз жемісті, тұрмыстарыңыз келісті болғай. Жаңа күндеріңіздің дидары қашанда жағымды жаңалықтармен ашылсын. Ал біз бағдарламаға қатысты сіздердің ұсыныс пікірлеріңізді төменде көрсетілген электрондық поштамыз бен әлеуметтік желідегі парақшаларымызда қабылдаймыз. Сондай-ақ, хабарымыздың бүгінгі шығарылымын www.qizlorda.tv.kz ресми сайтымыздан тамашалай аласыздар. Немесе онлайн трансляция арқылы да көрулеріңізге мүмкіндік бар. Ертең дәл осы уақытта өзіңізбен қайта қауышамыз. Амандықта жолығайық. Силат менің жаныма Өзіңсің ақ құстай ағарман Қолмады неге қолма Сөзім тербеп жүректі Мөлдірем жұмбақ жанары Өзіңмен өмір ертегі махаббатымсың маралым Қош бол аяулы ағарманым Арайлы таңым аңсаған Қош бол жанымда қала алмадым Мен үшін бол Өткен күннен белгіден
саған. Қош бол жанымда қаламадым, мен үшін боламан. Қош бол аяла ағарманым, арайлы таңым аңсаған. Қош бол Субтитры сделал DimaTorzok.